Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен бірге жаратылыстану математика бағытындағы 11-ші сыныптың жоғары молекулалы қосылыстар таралымындағы талшықтар тақырыбымен танысамыз. Бүгінгі сабағымызда біз синтездік талшықтар, капрон, лавсан, кевлар деген жаңа ұғымдармен таныс боламыз. Мақсатымыз табиғи талшықтар мен химиялық талшықтардың түрлерімен танысу, олардың қасиеттері, қолданылуы, алынуы жайлы білу. Талшықтар деп нелерді айтамыз? Талшықтар бұлар ұзын, жұқа және жіп секілді материалдар. Талшықтар майысқақ болғандықтан оларды иірілген жіпке айналдырып, маталар жасауға болады. Кейбір талшықтар табиғи өнімдер болса, кейбірін химиялық процесс арқылы аламыз. Табиғи талшықтарды жануарлар мен өсімдіктерден алынатынын білесіздер. Жалпы мата тоқитын талшықтарды табиғи және химиялық деп екі топқа бөлеміз. Табиғи талшықтарға өсімдік текті мақта, зығыр жататын болса, жануар текті табиғи талшықтарға жүн, жібекті жатқызамыз. Химиялық талшықтар түріне жасанды, оларға вискозаны мысалға келтіруге болады, және синтездік түріне капронды мысалға келтіруге болады. Таза, яғни табиғи талшықтар жануар текті жүн, таза жібек десек, өсімдік текті мақта, зығыр және минерал текті талшықтар ретінде асбес талшығын қосамыз. Жекелей тоқталатын болсақ, біздің қазақ халқында ежелден мал өсіру ата кәсібіміз болды. Ата әжелеріміз ежелден бері жүннен түрлі бұйымдарды жасай білген. Яғни қой жүні, түйе жүні, ешкі жүнінен жасалған бұйымдарды біз өзіміздің тұрмысымызда кездестіреміз. Бұл жүннен алынған маталардың артықшылығы жеңіл, берік, жұмсақ, жылуды жақсы ұстайды және ерекшелігі табиғи таза өнім болып табылады. Өздеріңіз суреттен көріп отырғандай, қазақ үй киіздерін жасаған көрпешелерде пайдаланамыз, түрлі кілемдерде жүннен тоқылған кілемдерді білеміз. Киімдер, сондай-ақ аяқ киімдер, арқан есе, тағы да басқа бұйымдарды пайдаланамыз. Ал мақтаға келетін болсақ, ол бағалы талшықты дақылдан жасалатын ең маңызды шикізат болып табылады. Оның артықшылығы арзан шикізат көзі болады, жұмсақ, бояғанда жеңіл боялады және таза табиғи өнім. Мақта талшығын ең алдымен мата тоқуға және жіп иіруге жұмсаймыз. Мақта талшығынан тігін машиналар үшін жіп, сондай-ақ арқан, электроорағыштар және де тағы басқа заттарды аламыз. Асбест талшығына тоқтайтын болсақ, асбест өздеріңіз білетін мата тоқылатын жалғыз минерал. Оның артықшылығы жұмсақ, жеңіл, отқа жанбайтын, жылуды нашар өткізеді. Асбест минералының ерекше талшықтылығы үшін кейде оны тау зығыры деп те атауға болады. Осы қасиеттеріне қарай біз өрт сөндірушілердің киімінде қолданамыз. Құрылыста, автомобильдің кейбір бөлшектерін жасауда асбест талшығынан тоқылған материалдарды қолданамыз. Синтездік талшықтарға тоқталатын болсақ, олар табиғи қосылыстардан синтездеу жолымен өндірілген, табиғатта кездеспейтін полимерлерден алынған талшықтар. Оларды біз екіге бөлеміз. Полиамидті, яғни пептидтік байланысы бар, оларға капрон, кевларды жатқызамыз, ал полиэфирлі, яғни эфирлік байланыстағы талшықтар, оларға лавсанды жатқызуға болады. Біз химиялық талшықтарды алу әдісіне тоқталайық. Химиялық талшықтардың ең алдымен олардың арасындағы байланыстарды босаңыту үшін біз оларды химиялық еріткіштерде ерітіп, немесе балқытуымыз керек. Еріткішті қалыптау, немесе балқымадан қалыптау деген химиялық талшықтарды алудың екі әдісі бар. Еріткіштерден қалыптау әдісін сіздер ацетатты талшықтарды алуда танысқан болатынсыздар. Енді балқымалардан қалыптау әдісімен танысыңыздар. Алдымен балқытылған полимерді бункер арқылы салып, балқыту торында балқытамыз,
сөйтіп сорғының көмегімен филер, яғни сүзгілер арқылы өткіземіз. Филердің құрылысын жекелей суретте көрсетілген. Бұл жерде тесіктер, өте майда тесіктер көп деген, яғни жүз деген тесіктер болуы мүмкін. Осы жердегі майда тесіктер арқылы, яғни сүзгі арқылы, біз балқыған талшықты өткіземіз. Бұл кезде сүзгі арқылы өткен талшықтар келесі камераға түседі. Камерада олар салқындайды. Осы кезде бұл материалдар, яғни талшықтар қатая бастайды. Және олардың арасындағы байланыстар реттеліп созыла бастайды. Келесі салқындаған талшықтар жіп орамына қарай өтеді. Сөйтіп орамада түзілген жіптерді біз ары қарай өндірісте жібереміз. Яғни ар өндірісте өңдеу жүреді. Оларды түрлі түске бояп, қажетті маталарды тоқуға пайдаланамыз. Келесі капрон талшығына тоқталайық. Енді капрон талшығы бұл жаңағы біз айтып кеткенде полиамидті талшыққа жатады. Оның артықшылығы өте берік, тозбайтын, су сіңірмейді. Кемшілігі қышқыл әрекетіне және жылуға төзімсіз болып келеді. Кең қолданысқа ие көйлектер, жеңсіз жейделер, кілемдер, шұлықтар, тағы да басқа қажетті бұйымдарды алуға пайдаланамыз. Тек талшық түрінде ғана емес, сонымен пластмасса түрінде де машина тетіктерін, тісті доңғалақтар, подшипниктерді жасауға да капрон материалын қолданамыз. Келесі кевлар талшығы. Оның артықшылығы өте берік, тығыздығы аз материал. Сондықтан оны бронь кеудешелерді тігуге спорттық бұйымдар бөлшегін жасауда қолданамыз. Лавсан талшығы бұл полиэфирлі талшықтардың түріне жатады. Оның артықшылығы өте берік, жарық пен қызуға төзімді, тозбайтын материал, жақсы диэлектрик, орташа қышқылдар мен концентрациясы аз сілтілер әсеріне төзімді болып келеді. Лавсаннан жасалынған маталар жұмарланбайды, берік, тозуға төзімді болады. Оның кемшілігі ауа өткізбейді, суды жұқтырмайды, немесе аз жұқтырады десе де болады, және олар электрленеді. Арқан, таспалар, сүзгі маталар, тағы да басқа заттарды жасауға біз лавсан талшығын қолданамыз. Енді жасанды талшықтар, олар табиғи полимерлерден, ең алдымен ағаштан және сабаннан алынған целлюлозадан жасалған талшықтарды айтамыз. Жоғары молекулалы табиғи қосылыстарды химиялық тәсілмен өңдеу нәтижесінде алуға болады. Мысалы, вискозаны жатқызуға болады. Ағаш целлюлозасын сілті және күкірт көміртегімен өңдеп, одан шыққан тұтқыр ерітіндіні өте кішкене тесікті филерден, яғни сүзгіштерден сығып өткізу жолымен өте жіңішке жіпті аламыз. 1 метр куб ағаштан 200 кг целлюлоза, 160 кг жіп, немесе 1550 метр тоқыма алынады. Вискоза талшықтарын мақта, табиғи жібек, жүн, бір қатар синтетикалық заттармен араластырып, кілемдер тоқуға болады, көйлекті, костюмдік маталар алуға болады, трикотаж даярлауға пайдаланамыз. Сонымен балалар, сіздермен бізге біз бүгін талшықтар тақырыбымен таныстық. Сіздерге оқулықтағы талшықтар тақырыбына көңіл аударып, талшықтарды анықтау әдістері берілген кестеге көңіл бөлуді ұсынамын. Сонымен назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.